Бүгін мәжілісте Еуразиялық экономикалық одақ аясындағы Қазақстанның мүддесі сөз болды. Нұрлан Нығматулиннің ойынша ел шенділері қажетті деңгейде отандық өндірушілерінің құқығын қорғауға дайын емес. Себебі кәсіпкерлер тарапынан түсетін өтініш көп. Оны депутаттардың жолдаған сауал хаттарынан білуге болады, деді палата төрағасы. Осыған орай аталмыш бағытта арнайы дайындалған мамандар қажеттігін ескертті. Мы сегодня находимся в рамках экономического союза. Еуразия экономикалық одағы ішінде бәсекелестік бар. Бұл дұрыс, өткені бұл нарық. Осы сұрақпен айналысатын біздің мамандар білікті болуы тиіс. Тек біздің ғана емес, одаққа мүше мемлекеттердің экономика салаларының қыр-сырын білуі керек. Бізге министрліктердің құрылымдық бөлімдерінде ғана емес, мемлекетаралық интеграциялық органдарда да кәсіби мамандар қажет. Бірақ өкінішке қарай бүгінде біздің шенеуніктер отандық өнім өндірушілердің құқығы мен мүддесін толық көлемде қорғап жатыр деп айта алмаймыз. Егер біздің шенеуніктер осындай ұйқылы күйде жұмыс істеуді жалғастырса, онда отандық бизнес үлкен шығындарға ұшырайды. Нұрлан Нығматулин жыл сайын 700 мың тоннаға жуық цементтің Ресейден әкелініп жатқанын сөз қылды. Ал қазақстандық компаниялар бұл өнімді экспорттай алмай түрлі қиындыққа тап болған. Өйткені интеграциялық органдардағы біздің өкілдер Ресейде жаңа стандартпен экспортталатын цементті сертификаттаудың тәртібі енгізілгенде Қазақстанның мүддесін ескермеген деді.